Алматы қаласының тұрғыны, жасым 67-де. Осы ламиферен өнімін құда құдағиларым ішкендеріне 5 жыл уақыт болды. Бұл өнімнің адам ағзасына өте пайдалы екеніне көзім жетіп, өзім ішкеніме 2 жылдан асып барады. Өз басымдағы ауруларым: қан қысымы, зоб, бауыр, өт жолдары, буын аурулары бар еді. Қазір осы өнімді ішкеннен бері жағдайым жақсарып, денсаулығыма көмегі тиді. Аллаға тәуба. Осы өнімді енді жасымыз келгеннен кейін дәрі дәрмектен гөрі осы табиғи өнімді алып ішкеніміз дұрыс сияқты.